Құрметті оқырмандар, каналыма қош келдіңіздер. Қазақ тіл каналымның дамуына үлес қосып жатқан әрбір жанға алғысым шексіз. Каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Бөлтірік шешен қызын ұзатып жатып, қызына батасын бергесін: «Қызым, біздің жақтан еліңе не алып бара жатырсың? Ол жақтан төркіндеп келгенде бізге не әкелесің?» – деп сұрапты. Сонда қызы: «Әке, өз жұртымнан ол елге алған тәлім-тәрбиемді алып бара жатырмын. Ол жақтан келгенде сол тәрбиенің алғысын әкелем деп кетіп бара жатырмын», – деген екен. Түйін: қызды жіберерде ағашы мен жиһазы, ыдысы мен киімі келісіп тұрып, бір вагон болып барса да, тәрбиесі жоқ қыз жақсы келін болмайды. Тәрбиесі мен тәлімі мол қыз жасаусыз барса да, бір рулы елдің алтын діңгегі, ақылман анасына айналады. Ата атандырып, сүйек сындырғаннан сақтасын. Қыздың сандығы мен жасауына емес, санасы мен жүрегіне байлық жинайық.